Қазақстанның тарихи ғұмырнамасы Өскеменде облыстық Пушкин атында кітапханада осындай атаумен кітап көрмесі өтті. Шара негізінен Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған. Көрмеге Қазақ топырағында болған дүбірлі тарихи кезеңдерден жинақталған әртүрлі шығармалар қойылған. Әсіресе Қазақ хандығы туралы осы уақытқа дейін жеткен нақты тарихи деректер Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи рашиди еңбегі көрме сөресіне орналастырылған. Айтулы шараға жиналған жастар бабалар еңбегінен сыр шертетін кітаптармен танысып, тарихшылар келтірілген мәліметтерге зер салды. Сондай кітап Қана оқырмандары Қазақстанның тарихи даму атты онлайн режимінде тарихшы Әділбек Бегетаевтың дәрісін тыңдады. Ал жерлікті сала мамандары мұндай шаралардың ұйымдастырылу өскелең ұрпақты рухтандырып, патриоттық сезімін арттыратын маңызды шара деп отыр. Біз келешекте осы бір жылдың іші, одан ары қарай да осымен тоқтатып қоймай, тарихты бұлай жөнде сөзді көтеріп келелі. Жай әшейін агитациямен шын мәнісінде осындай жұмыстарды атқаратын болсақ, кітап көрмелері, онымен қатар оқырмандарымен кездесу, пресс-конференциялары өткізу, ой алысу, пікір алысу деген көптегі мәселелер жатыр.